Атшулы Сараули біздің көптеген қазақтар Ресейдің жағында дейді. Ресейдің сарбаздарына Украинадағы фашизммен шайқастағы ерліктеріне рахмет дейді ол. Қоғам белсендісі Бекболат Қаржан Фейсбуктегі парақшасында көпшілікке Сараули атымен танымал Марат Қажы Есенбаевтың қазақтар Ресейдің жағында деген пікірін жария етті. Аллах хамадақ. Біздің көптеген қазақтар Ресейдің жағында. Ресейдің сарбаздарына Украинадағы фашизммен шайқастағы ерліктеріне рахмет. Әлемдегі зұлымдық үшін күрескен бұларға мәңгілік тағзым. Иншаллах. Жақында біздің бауырлар мұсылмандар, мұсылмандар деп шешендерді айтып жатқан сияқты. Бұл соғыста жеңіске жетіп, Украина халқын фашизм мен ұлтшылдардың билігінен азат етеді. Ал клоун әзілін қоршақ ойнатушылардың өздері жояды деп жазған Марат Қажы Есенбаев. Еске сала кетейік, Сараули 90 жылдары халықты стадионға жинап, емдік сеанстар өткізіп елге танылған болатын. Неткен масқара. Өзінің қисық позициясын көптеген қазақтардың атын аударып, өзінше белсенді болып мынадай пікір қалдыруда. Біріншіден, Украина өзінің тәуелсіздігі үшін, еркіндік үшін күресіп, жерін нағыз фашистерден қорғап жатыр. Ұлшыл дейді. Украиндықтар ұлшыл болатындай Ресейге барып соғыс ашқан жоқ. Әрбір мемлекеттің өз аймағында өзінің тілін бірінші орынға қоюға қай жағынан болса да құқы бар. Сараули сияқты осындай адамдардан сақтану керек. Ресейдің лас соғысына пікірін білдірем деп, оған дінімізді араластырып, одан қалды көптеген қазақтар Ресейді қолдайды дегені нағыз опастығы емес пе? Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.